Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Шілденің таңы қандай керемет, айналадағы жанды жадыратып, дәнді балбыратқан күннің қызуынан жаздың құдіретін сезінуге болады. Бүгін бейсенбі, шілденің екісі. Бүгінгі хабарымызда мектепке дейін балалар әдебиетінің әдістемелік бағдарламасымен танысып, білім биігіне ұмтылған бүлдіршіндердің шеберлік дәрістерін тамашалап, көркем фото өнерінің хас шебері Едіген Ниязовтың туындыларын көріп, ойлы көріністердің сырына қанығаласыздар. Қайырлы таң, қазақ елі. Дәл қазір екінші шілденің маңызды оқиғаларын есімізге түсірсек. Сонымен 1994 жылы екінші шілдеде Сұлтанмахмұт Торайғыров атындағы Павлодар мемлекеттік университетінің Баянтау демалыс үйі ашылды. Иә, ғажайып демалыс орны Баянауыл ұлттық паркіндегі Сабындыкөл өзенінің жағалауында орналасқан, біздің көрермендеріміз жақсы біледі. Қуаныш шал, 1954 жылы Еуропалық радиохабарлар тарату одағының аясында құрылған халықаралық Евровидение телеарнасы іске қосылыпты. Ал 2009 жылы Орал қаласындағы Достық даңғылы мен Сарайшық көшесінің қиылысында журналистер аллеясы ашылған екен. Бүгін халықаралық спорт журналистерінің күні екенін көрермендеріміздің есіне саламыз тағы да. Қуаныш, қазіргі ақпараттар тасқыны кішкентай бүлдіршіндердің де санасына, ақыл ойына ерекше әсер етеді. Ол рас, өйткені қазіргі сәбилерді бұрынғы балаларға арналған бағдарламамен оқытуға болмайды. Бала өскен сайын оған лайықты бағдарлама, жаңа әдебиеттер керек. Иә, біздің хабарымызды әріптестеріміз мектеп жасына дейінгі балалар әдебиетіндегі жаңалықтармен жалғастырады. Психолог мамандар адамның интеллектуалды мүмкіндіктері 5 жасқа дейін қалыптасады дейді. Бұл кітап сәбидің тілінің дамуы, олардың кітапқа деген қызығушылығын ояту, өмірге деген жағымды көзқарастарын дамыту жайлы баяндайды. Мектеп жасына дейінгі балалардың даму деңгейін назарға алатын баспалар кішкентай бүлдіршіндерге арналған кітаптарды асқан сүйіспеншілікпен жарыққа шығарып келеді. Өйткені мұнда әрбір басылымның міндеті ескеріледі. Наш учебно-методический комплекс. Біздегі оқу әдістемелік кешенінде министрлікпен бекітіп жүзеге асырылып жатқан бағдарламалардың әдістемелері бар. Оқу әдістемелік жиынтығына көрнекті тарату құралдары мен жұмыс дәптерлері сынды әдістемелік оқулықтар кешені кіреді. Здоровье, творчество, коммуникация, познание. Мектеп жасына дейінгі әдеби материалдарды құрастырушылар педагогикалық тәжірибеде қордаланған уақыт талабына жауап беретін ең таңдаулы әдістемелерді білім берудің жаңа бағытында қолданады. Мысалы, мына бір көрнекті тарату құралдарындағы өте майда кескіндерді басып шығару, түрлі түстегі қағазға жапсыру арқылы балалар қолдарының қимыл қозғалысын, саусақтарының икемділігін жетілдіреді. Мұндай сабақтар сәбидің қиялын, ой-өрісін, түсті айыру, композиция құру қабілетін, эстетикалық сезімдерін, алғашқа шығармашылық ой-өрісін қалыптастырады. Барлық бағдарламаларда баланың жасы мен жеке басының ерекшеліктері ескерілген. Мектеп жасына дейінгі балалардың басты ерекшелігі, олар әлемді ойын арқылы таниды. Біздің ойнайықта ойлайық атты дайындық сабағымыз 4-5 жастағы балалардың біз мектепке барамыз бағдарламасымен біріктіріліп шығарылған. Бұл сабақтар балалардың таным көкжиегін кеңейтіп, тілін байытып, кітап оқу және білім алуға деген қызығушылығын оятады. Әдістемелік материалдар ата-аналар мен балалардың қолдануына арналған. Өйткені мектепке дейінгі әдебиеттің басты мақсаты балалар өзінің қабілет дарыны мен білімі мен сенімді түрде мектеп табалдырған қуана аттауына көмектеседі. Ольга, білімше осыдан 30-40 жыл бұрын электронды оқулықтар мен электронды кітапхана туралы алғаш естігенде адамдардың бәрі таңғалған. Ал қазіргі таңда бәріміз үшін бұл қалыпты жағдайға айналған сияқты. Дегенмен әлі де көпшілігіміз олардың қаншалықты тиімді екенін біле бермейміз. Өте дұрыс айтасың. Мысалы, қазір көптеген мұражайларда баға жетпес жәдігерлер мен құжаттардың түп нұсқасынан гөрі олардың электронды үлгісін пайдаланғанды тиімді санай деген. Бүгін электронды оқулықтарды қолданудың пайдасы туралы сұхбатымызға ұлттық ақпараттық орталығының президенті, педагогика ғылымының докторы Альмира Тәжіғұлованы арнайы шақырып отырмыз. Қайырлы таң, Альмира ханым, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң, Альмира ханым.
Альмира ханым, енді әңгімемізді жаңағы ұлттық ақпараттық орталығының қызметінен бастасақ. Немен айналысады, негізгі мақсаты қандай, сол жайында қысқаша айтып берсеңіз. Біздің орталықта 100-ден астам адам жұмыс істейді. Тағы да 200-дей олар авторларымыз бар, олар келіп кетіп жаңағы жұмыс істеп жүретін кісілер. Біздің ұлттық ақпараттандыру орталығы жаңағы цифрлық білім беру ресурстар істейді білім саласына. 4 типі бар. Оның біріншісі ол электрондық оқулықтар. Олар жаңағы 1-ден 11-ші кластың оқушыларына арналған. Балабақшаларға ол компьютерлық ойындар. Енді жаңағы колледждерді алсаңыз, колледждерге олар виртуалдық зертханалар. Енді жоғары оқу орындарын алсаңыз, олар жаңағы интерактивтық, виртуалдық зертханалар, ғылыми зертханалар. Жалпы электронды оқулықтар қаншалықты маңызды бүгінгі таңда? Маңыздылығы қандай? Әлем бойынша, жалпы Қазақстан бойынша? Ол электрондық оқулық деген не десеңіз, ол жанды оқулық деп айтамыз. Мына өзіміздің традиционный оқулықтарымыз бар, сосын электрондық оқулықтарымыз бар. Электрондық оқулықтар жаңағы сабақ басталғанда, бірінші сол түсініктемені мультимедиа арқылы бәрін түсіндіреді балаға. Міне, Қазақ хандығы болса, соның Қазақ хандығының картасы шығады, Ақ орданың. Сол уақытта қандай хан болды, соны көрсетеді. Соның бейнематериалын көреді, мультимедиясын көреді. Одан кейін ол бірінші компоненті, сабақты түсіндіру. Кіріспе барысында, да. Сосын екінші компоненті болады, ол жаңағы интерактивтық тапсырма. Бала отырып, компьютермен жұмыс істейді. Ол жаңағы сол картаны алсаңыз, сол картаны ол бояйт, сол картаның ішінде қай хандық, қай жерде болып дегенде соны бәрін жұмыстың істейді. Физика болса, виртуалдық зертхананы істейді, химия болса. Сондай жұмыстар істейді, сол екінші компонент. Және де компьютерден айтып отырады, иә, дұрыс істеп жатырсыз, дұрыс емес істеп жатырсыз деп. Үшінші компоненті бар, ол тест. Жаңағы осы оқып, жаңағы осы тақырыпты бітіргенде, бірінші жаңағы оған ол түсінді, екінші интерактив тапсырма істеді, үшінші тест. Тестті жаңағы 25 балл болса, соның ішінен айтады, сіз жаңағы 20 балл алды ма, 30 балл алды ма, 25 балл алды ма, соның бәрін айтады да, сосын ақырында оған жаңағы балын көрсетеді. Сіз осыншама балл алдыңыз. Бала аз балл алса, ол жаңағы материалға қайтып келіп, сол жаңағы түсініктемені қайтып, мультимедиа түсініктемені қайтып тыңдауға болады. Оны жаңағы электрондық оқулықты традиционный оқулыққа қарағанда несі жақсы деп айырмашылығы десеңіз, айырмашылығы ол деген былай сабақта, класта 30 бала отырады. 30 бала отырады, мұғалім келіп сабақты айтады, түсіндіреді. Оның ішінен жаңағы түсінді ма, түсінбеді ма, енді сосын жаңағы фронтальный опрос дейді, оны өткізеді. Но бірақ әрбір балаға жеткізу өте қиын. Әрбір класта енді 5-ке оқитын, 4-ке оқитын бір 4-5 бала болады да, қалғандарына жеткізді ма, біреу ұялады, сұрай алмайды, біреу мұғалімнің уақыты жетпейді дегенде 45 минутта. Ал электронды оқулыққа келсеңіз, ол бала отырып, ол сабақта ма, ол үйде ма, мына тақырыпты мен түсінбесем, 5 рет тыңдайын ба, 10 рет тыңдайын ба, қайталап өзіме. Содан кейін мен оны жаңа интерактив тапсырма дегенде, маған айтып отырады, дұрыс, дұрыс емес деп, ол да интерактив, енді обратная связь дейміз. И сосын жаңа тестін өткенде, әрбір тақырыпқа тестіне мұғалім жоқ, өзім отырып, үйден өтіп отырам, да, кластама. Сонда мен өзім нәтижемді көріп отырам. Не деген қызық, яғни қазіргі заман талабын, жастардың талғамын ескере отырып арнай жасылған оқулықтар. Егер де біз Қуаныш екеуміз осындай оқулықпен оқығанда, бүгін кім біледі, жүргізуші емес, ғалым болатын едік. Сіз жаңа айтып кеттіңіз, бізде 200 автор жұмыс жасайды. Олар кімдер? Олар енді авторларымызға келсек, Қазақстанға белгілі ғалымдар, мұғалімдер, тәжірибелері бар адамдар, методистер дейміз. Әр сабаққа байланысты мұғалімдер. Әр сабаққа байланысты. Бәрі электрондық оқулықтар, бізде әрбір оқулық істелгенде оның технологиясы бар. Технологиясы бар, концепциясы бар өзінің. Сол технология, модульдық технология дейміз, оның жаңа авторы, педагогика ғылымының докторы, профессор Нұрғалиева Гүлкумашына деген, біздің ғылыми жетекшісіміз, апайымыз. Енді ол кісі жаңа әрбір оқулыққа қосылып, педагог-технолог болып істейді. Сол кісінің технологиясы, оның авторстысы бар. Енді
қазір қазақ әдебиетін алсаңыз, Жұмажанова Төкен Қонысбаевна деген педагогика ғылымының докторы апайымыз бар, осы Қазақстанға белгілі. Математиканы алсаңыз, Баймұханов Бүркіт Баймұханович деген математика ғылымының докторы бар. Құрманалина Шалқыма Хайрулайна деген Оралда педколледжде директор сабақ береді, ол кісі де елімізге белгілі математик. Чакликова Сақыш Скендеріна деген доктор математических наук. Сонда үлкен ғалымдар істейді, бірақ бұл мектепке дайындалған оқулық болғаннан кейін бұның авторлық ұжымның ішіне міндетті түрде мұғалімдер кіреді. Олар жаңа методиканы білет, мектептің балаларын білет. Одан кейін жаңағы методистер кіреді, дидактар кіреді, психологтар кіреді. Сосын авторлық ұжымды алсаңыз, бұның ішінде программистер отыр, жаңағы суретшілеріміз бар, мультипликаторларымыз бар. Әрбір оқулықты 20-ға жақын кісі, 20 авторлық ұжымға 20 адам кіреді. Электронды оқулықтарға қойылатын басты талап қандай сіздер тарапынан? Енді басты талап дегенде үш талап бар. Ол бірінші педагогикалық экспертиза өтеді, екінші дизайн эргономика жағынан экспертиз өтеді, үшінші мына техникалық жағынан. Республикалық ғылыми практикалық орталық бар, оқулық деген. Сол жерге міндетті түрде балабақшаға, мектепке, оқу орындарына жіберудің алдынан сол жерден экспертиза өтіп, сараптама өту керек. Сол үш сараптамадан өтеміз. Сосын өзіміздің ішімізде жасаймыз, жаңағы 20 кісі жасайды оқулықты. Одан кейін оны мектепке береміз. Өзіміздің эксперименталдық мектептеріміз бар. Соған береміз, олар қарайды. Мұғалімдер сабақ қарайды, сосын айтады, мына жағы былай болып тұр, мына жағы ұнамай тұр, мына жағы деп, оны тағы да дайындаймыз арғарап, содан жаңа орталыққа жібереміз. Ол орталықта үш этапты экспертиза өткізеді. Бірінші өздері ішінде өткізеді, сараптамашылар бар. Одан кейін сыртқа жаңағы математика болса, математиктарға жібереді, түрлі-түрлі облысқа. Ол кім эксперт екенін біз білмейміз. Сосын одан кейін ол өткеннен кейін общественный жаңағы республикалық экспертиза бар. Оны жаңағы сайттарына іледі. Қазір жаңадан не шығып жатыр, бұйрық шығып жатыр. Өздерінің сайттарына іліп, сайттарына кіріп, бәрі оның ішінде жазушылар да бар, депутаттар да бар, журналистер де бар, сөйтіп ата-аналар да бар, бәрі бар. Солар жаңа сараптамадан өткізеді. Ал оқулықтар қандай пәндер бойынша жазылады? Қазіргі уақытта біздің орталықпен істелген оқулық біріншіден бірінші класстан бастап 11-ші класқа шейін бәрі пәндерден оқулықтарымыз бар. Сол енді қазір алсақ, математика пәнінен де бар, химия, физика бәрі пәндерден бар. Қазақ тілінде и орыс тілінде міндетті түрде. Енді ағылшын тілінде қазір жасалып жатыр. Ал мысалы осыған дейін бір ай бұрын түлектер ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсырды. Осы тестке түлектерді дайындайтын оқулықтар бар ма екен сіздердің орталығыңызда? Бізде мына 11-ші кластың оқулығында ішінде тестке ұлттық бірыңғай тестке дайындауға тесті бар. Бірақ енді бала жаңағы соған дайындалатын болса, мына Қазақстан тарихын алсаңыз, 5-ші кластың оқулығынан бастап 11-шіне шейін өтсе, ол 100% ұлттық бірыңғай тестті тапсырады. Сіз енді мына әрбір оқулықты қарасаңыз, мына Қазақстан тарихын 6-шы класта алсаңыз, 6-шы класта мысалы 68 сағат болса, 68 сағат дегеніміз 68 сабақ. Сол бұл электрондық оқулықта модульдық технологиямен 68 сабақ міндетті түрде бар ішінде, 68 мультимедиалық түсініктеме бар ішінде, мыңға жақын тест бар, мыңға жақын интерактивтік тапсырма бар. Соның бәрін бала орындай отырып, жаңағы ұлттық бірыңғай тестіға дайынды болады. Жаңа әңгіме барысында айттыңыз, балабақшаға, балабақшадағы балаларға арналған компьютерлік ойындар деп. Ол қандай ойындар? Балабақшаларға талап, бұл деген тек ойын болу керек. Жаңағы жазылған әріп аз болу керек. Олар енді оқи алмайды ғой. 6 жастағы балалар оқи алады, кішкентайлар оқи алмайды. Сол ойын түрінде, игровой форме дейді. Наурыз мерекесі деген мектеп жасына дейінгі балаларға арналған компьютерлік ойын. Осы мына Наурыз мерекесі деп, мына жерде мына кітап жатыр. Кірсеңіз, бұның бәрі дыбысты. Міне қыс болды, енді мен бүйтіп астынан мына жерінде басып өтейін. Қыс болды дейді, одан міне көктем күн шықты, сосын мынау Наурыз күн мен түннің теңделгені күні деп.
Сосын арғарап бетіп өтсеңіз, одан кейін наурызда не істейді, міне қалық жиналып, міне бәрі ағаш отырғызады деп. Содан кейін жаңа наурыз көже дегеніміз не екен, оны әжелер қалай дайындайды, оны көрсетеді апалар. Содан кейін міне сол наурыз көшені ішіп, міне қонаққа келіп атыр аталары, нелері отыр дастарханда. Сосын мынау ұлттық аспаптарды көреді, олардың жаңа дыбысын естеді. Ал жалпы қазіргі кезде балабақша болсын, мектеп болсын, жоғарғы оқу орны болсын, олардың қанша пайызы осындай электронды оқулықтармен жабдықталған? Мектептерде 36% осылай электрондық оқулықтармен қамтылған. Неге десеңіз, бірінші мына ол деген республикалық жаңа жергілікті бюджеттен не береді ғой, мектептерге ақша беріледі. Қаржы бөлінеді. Сол қаржыны бірінші олар қағаз оқулықтарды алады, традиционный дейміз да. Сол бірінші міндетті түрде, сосын қалған уже қалса, сонда барып осында электронды оқулықтар алады. Соны соған қарағанда қазір енді 36%, бірақ мына Алматы қаласы, Алматы облысы, Ақмола облысы, сондай көп облыстар бізбен жұмыс істеп жатыр. Жұмыс істеп жатыр. Біздер тек қана оқулықтарды оларға мектептерге береміз, одан кейін олардың жаңа директорларын бір жинаймыз, мұғалім математиктарын бөлек жинаймыз, химияларын бөлек, оларды кәдімгі класта отырғызып, осы қалай осы дискі компьютерге қалай қойылады, ол қалай ар жағына қалай жұмыс істейсің. Бәрі методикасын дайындаймыз. Міндетті түрде бәрін дайындаймыз. Ал мысалы ауылдық жерлерде осындай электрондық оқулықтарды пайдаланудың мүмкіндігін ескересіздер ме? Оны міндетті түрде ескереміз. Енді қазір мына оқулықтарды алсақ, біздер қазір өзіміз жаңа мониторингімізге сәйкес ауылдың мектептері осы оқулықтармен өте көп пайдаланып отыр. Неге десеңіз, біздің оқулықтар мына CD-дискілерде, мынандай CD-дискілерде. Бұларға компьютер не интернет керек емес. Интернетпен енді бір облыстарда интернет бар. Енді ауылды жерде өзіңіз білесіз, интернетпен аздап проблемалар болып жатыр, не болып жатыр. А бұған интернет те керек емес, ештеңе де керек емес, өзінің компьютеріне қояды. Сосын өзі осыны жаңағы компьютерге мына жаңағы компьютер арқылы бұны ашады и жұмысын істей береді. Сонымен ауылдың мұғалімдері, ауылдың оқушылары біздің оқулықтармен жақсы жұмыс істеп жатырмыз. Бізде сол ауылдарға барамыз, лекция оқимыз, жүреміз, танысамыз, қалай болып жатыр, не болып жатыр деп мұғалімдердің пікірін тыңдаймыз. Біздің порталымыз бар үлкен, сол порталға жазады. Қазір енді компьютер интернеттері бар ғой, мектептердің бәрінде де интернет бар. Интернет енді скорость несі жылдамдығы өте болмаса да, бірақ көп мектептерде қалалық мектептердің жылдамдығы жоғары. Өздері шығады бізбен сөйтіп жұмыс істеп отырады. Қызығушылық өте жақсы дейсіз ғой. Өте жақсы. Кейбір мұғалімдер шығып, бізде авторлық жұмға кірейік, біздің де осындай, менің осындай методикам бар еді, осындай нелерім бар еді жазғаным деп, жұмыстарым бар еді деп, оларды онда шақырамыз өзімізге. Бірінші интернет арқылы сөйлесеміз, скайп арқылы, сосын шақырып осы авторлық жұмға қосамыз. Альмира ханым, енді өзіңіз де білесіз, білім беру жүйесіне келгенде біз көбінесе шетелдің тәжірибесіне жүгінеміз, иә? Ал электрондық оқулықтар мысалы толықтай Қазақстанда жасалады, тек қана Қазақстанның мамандары осы оқулықтарды жасауға қатысады. Оның себебі неде? Бұл енді электрондық оқулықтарды міне қазір қарап отырсаңыз, біз электрондық оқулықтарды істегенде жаңағы суреттерінде, дизайнында бәрі осы жерде Қазақстанда істелінеді. Бұл деген жаңағы ұлттық сана сезім дейді, ұлттық компонент дейді, соны бұл тәрбие, баланы тәрбиелеу осы оқулық арқылы. Міне қазір мен сізге математиканы көрсетіп отырмын. Мұның ішінде міне қазір жай бөлшектерге кірсеңіз, мына жерде көрсеңіз, мына жерде оқ жетпес, мына жерде қарасаңыз, міне біздің қазақтың қара көзді балалары дегендей. Сосын мына жерде келе жатырып, арғарап тағы да жаңағы оқулықтың ішінде мына жерде шай бөлшектерді көрсетіп жатыр. Енді оқулықпен танысып отырғанда бала жаңағы мына біздің астанамыз Астана, мына біздің еліміз Қазақстан деп, бұл математика болсын, физика болсын, бұл балаға, сол баланың сана сезіміне бұның бәрін жеткізіп отырады. Яғни патриоттық рухты, патриоттық сезімді тәрбиелейді ғой осы оқулықтар. Да, осы оқулықтар. Енді бөтен елден алып келсеңіз, ол сол елдің, сол елге жаңағы сыйлық істейміз деп бір ғалым айтқан екен. Басқа елдікін алып келсеңіз, ол елге сыйлық істейсіз. Біз қазақтың балаларын басқа ұлттың оқулығымен тәрбиелесек, ол бала жаңағы сол жаңағы біздің еліміз сол ел деп жаңағы сондай тәрбие алады.
Яғни жаңағы сіз айтпақшы, ол оқулықтардың ішінде біздің отанымыз, яғни сол Норвегия болсын, сол Корея болсын, біздің отанымыз Корея болса, ішіндегі адамдардың түрлері де сол сияқты, ішіндегі белгілері де тура сол сияқты дейсіз ғой. Сол біздің отандық өнімде өзіміздің ұлттық дәстүріміз, ою-өрнектеріміз, өзіміздің табиғатымыз дейсіз ғой. Әрбір өзін сыйлайтын ел оқулығын сол өзінің елінде істейді. Меніңше бүгін біраз көптеген дүниелерді аштық деп ойлаймын бізге де және көрермендерімізге. Жалпы Альмира ханым, осындай игі істеріңіз әрқашанда алға баса берсін, халықтың дамуына, келешек жастардың білім ой-өрісін ары қарай дамытуға қосқан үлестеріңіз үшін сіздерге тағы да бір мың алғыс дейміз. Бүгін студиямызға келгеніңізге көп рахмет сізге. Арайлап атқан таңыз әрқашан қуаныш пен табысқа толы болсын. Ал құрметті көрермендер, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Ольга, қазіргі таңда өзіндік қолтаңбасымен дараланып, өнер әлемінде өзін мойындатқан аса дарынды суретшілердің бірі Евгений Фридлин десем қателеспейтін шығармын. Өнертанушылар оның 4 жасынан бастап ойлы, мағыналы суреттер салғанын, ойыншықтан гөрі қағаз бен қаламды түрлі түсті қарындаштар мен бояуды артық көргенін жазып еді. Евгений 16 жасында санасын билеп, жанын арбаған сурет салуға деген құмарлықтан мүлде ажырай алмайтын түсінеді. Содан Павлодар қаласындағы көркем өнер колледжіне оқуға түседі. Оның бояу тілімен сөйлеген көркем туындыларындағы ойдың ағыны, оқиға желісі бейне бір магиялық күштің құдіретімен жоқтан пайда болғандай әсер қалдырады. Ольга, менің ойымша дәл осындай балалардың бойындағы өнерді ата-аналар әрмен қарай дамытып, оны жетілдірсе, міне дәл сондай балалардан келешекте жақсы-жақсы суретшілер шығады деп ойлаймын. Осы тақырыпты дәл қазір біздің әріптестеріміз жалғастырады, назар аударыңыздар. Жаймашуақ жаз мезгілі балаларға да ересектерге де барлық жағынан қолайлы шақ. Олай дейтініміз жасыл желек жайқалып, самал жел тербеп, күн шуағы молынан нұрын төгіп тұратын осынау маусымда жастың да жасамыстың да бойын бір ерекше сезім билеп, өзін еркін сезінетіні даусыз. Әлбетте дәл осы бір жайдары кезең кім-кімді де өзге әлемге жетелеп, ертегілер еліне саяхат жасауға жетелейді. Ал мұндай демалыс уақыты шығармашылық пен өнерге арналса, оның нәтижесі оңды болары сөзсіз дейді педагог тәрбие. Ендеше білім бегайдарының кезекті кейіпкері кішкентай бүлдіршіндердің өмірге жаңа басқан қадамдарына жол ашып, олардың айналаны тануына үлкен үлес қосып отырған арт сабағының маманы Зәуре Сәрсенова. Ұстаз сурет сала алмайтын бала жоқ, тек оның жүрегіне үңіліп, ішкі сезімін ести білу маңызды дейді. Суретті салғанда тек қане бір ғане суретті салып қоймай, олар композиция құрап сала білуге дейін дәрежеге жетеді. Суретті жақсы салған баланың моторикасы да жақсы болады. Кейін ол бала бұл топта біздер жазуды бастаймыз. Сол кезде олардың қаламды дұрыстап және жазулары жақсы жазатын дәрежеге жетеді. Суретті жақсы салатын баланың да жазуы өте әдемі болады. Бала психологиясымен жіті таныс Зәуре Сәрсенова өз тәжірибесінде талай буынды осы арт сабағының көмегімен тәрбиелегенін айтады. Әр баланың мінез құлқы, көңіл күйі әртүрлі болғандықтан, бірі ашық түстерді, енді бірі қанық бояулармен жұмыс істегенді ұнатады. Білікті маман алдында отырған баланы қандай бояуды ұстағанына қарап мінезін тани аламын дейді. Бастысы бүлдіршіндердің әдемілікке, мейірімділікке, жылулыққа деген ұмтылысын ояту. Арт терапияның бір бөлігі бұл бейнелеу терапиясы, сурет салу. Балаға үнемі сурет салу бұл қажет. Өйткені оның өмірге деген көзқарасын, таным процестерін дамытуға өте қолайлы әдістің бір түрі. Сурет салудың түрі өте көп. Губкалармен сурет салу, орам жапырақтармен бастыру, қылқаламмен сурет салу, саусақпен салу, түтікшелермен үріп салу. Бірнеше 40-қа таяу түрін жалпы балабақшаларда қолданып жүр қазіргі кезде. Балаға бос уақытында сурет салдыру оның таным көкжиегін кеңейтуге септігін тигізеді. Балаңыз қолына қарындаш алып күніне 40 минут сурет салса, оның ойлау қабілеті арта түсетініне еш күмәнданбаңыз. Мамандар сәбидің қолына 2 жасынан бастап қалам ұстатып, қағаз беруге кеңес береді. Олар алдымен қисық қыңыр сызықтар сызып, саусақтары қарындаш ұстауға бейімделеді. Ал 3 жасынан бастап түрлі түсті қарындаштар сатып алып бергеніңіз абзал. Бұл кезеңде бала түр-түстерді ажыратып, өзін қоршаған ортадағы заттарға ұқсатады.
жаңартып, пішімін келтіруге, түсін айқындауға машықтана бастайды. Бір сызықтан бастайды түрлі түсте, одан кейін келесі олардың ой өрістері жетілген сайын, олар домалақ, сопақша, ұшпұрыш әртүрлі денелерден сөретті салып бастайды, одан кейін барып олар 3-4 жасқа келгенде олардың ой өрістерде жетілгендіктен күрделене түседі. Жоғары топқа келгенде, мысалы, яғни мен даярлық тобында балалар өздерін қоршаған ортадағы көрген оқи нәрселерін толықтай қағаз бетіне түсіре алатын жағдайға жетеді. Ең алғаш рет 1842 жылы арт терапия сабағын Америка ғалымдары бала тәрбиесі бағдарламасына енгізген болатын. Соңғы 4-5 жылдың көлемінде осы тәсілдің жетістігін көршіміз Ресей елі де танып біліп, қолданысқа енгізе бастады. Ал былтырғы жылдан бастап қазақстандық бүлдіршіндер халықаралық білім беру стандартына көшіріліп, арт сабағы балабақшаларға ресми сағат түрінде енгізілді. Жақсы бастама жалғасын тапсын деп тілейік. Ольга, мына көршілес Қытайда қазақтардың көркем фото өнерін дамытып, өрістетіп келе жатқанына бір ғасырға жуық уақыт болыпты. Мен соны естігенде таңғалдым. Олар маған табиғат, хайуанаттар мен үй жануарлары, жәндіктер дүниесі, су асты әлемі фотоаппараттың ішіне сыйдырып жібергенде көрінеді. Әсіресе көне дәуірлерге сапар шектіретін туындылар өз алдына бөлек әңгіме. Қандас бауырларымыз ұлтымыздың салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын сұлулыққа суарылып, нәзіктікпен астасқан, ерлікпен парпар қызғу, көкпар теңгелу, аударыспақ, бәйгесінді көңіл ашар, парасат, байқатар қазақ мәдениетін әлемге танытуға ұмтылады деген сенімдемін. Олар 100 жылдан бері сал-серілердің салтанатын, қазақтың киіз үйінің көркін, ұлттық киім-кешек, ат әбзелдерінің қайталанбас айшықтары мен сырларын суретпен сөйлетіп келе жатыр. Қандай керемет! Біздің елімізде көркем фото өнері еліміз тәуелсіздік алғаннан бері айрықша дамып келеді. Бізде де осы өнерді шебер меңгерген фотографтар аз емес. Олай болса, біздің келесі сюжетіміз павлодарлық белгілі фото суретші Едіге Ниязовтың көрмесі жайлы болмақ. Әріптестерімізге сөз кезегін береміз. Едіге Ниязов павлодар өңірінен шыққан алғашқы фото суретшілердің бірі. Оның жасаған жұмыстары әлі күнге дейін Америка Құрама Штаттары, Франция, Германия, Голландия мемлекеттерінің жеке қорында сақтаулы тұр. Әріптестері өнер иесі еңбек жолында өз ісін мейлінше жақсы көргендігін айтады. Бойындағы ерекше қасиетінің арқасында талай шәкірт дайындап, өзінің жеке мектебін қалыптастыра білген. Осы облыстық білім мұражайында оның бірнеше көрмесі болды. Ол көрмелерді де біз қатысып көрдік, араластық. Міне қазір осы облыстық білім өнер мұражайында 90-нан аса фотосуреттері қойылған. Сол фотосуреттердің ішінде біздің Павлодар өңірінің табиғаты, басқа да құбылыстар, өмірдің жаңалықтары және мынау Петербурда болған жерлерінде саяхаттарында жүргенде түсірген фотосуреттерді көруге болады. Ресейлік белгілі әнші әрі актер Виктор Сойдың кино деп аталатын тобының түсірілім кезіндегі суреттерін алға шарыққа шығарған осы Едіге Ниязов болған. Сондай ақ фотосуретші өз заманында Мәскеу мен Петербург қалаларында еңбек жолын жалғастырған. Ол кісі тірі болса бүгін 75 жасқа келушеді. Оның артында көп істеген жұмыстары қалды. Фото пейзаж, фото портреттер, табиғат көріністерін. Біздің көркем Баянауыл жаққа барып көп суреттер түсірген белгілі болғасын Ресейде группа кино деген сол группаны фото суреттерге де түсірген. Белгілі фотограф құрғана біздің Қазақстанда ғана емес, көптеген аймақтарға да таныс жақсы. Оның жұмыстары көп мұражайларда көрсетілген. Едіге Ниязов кезінде Павлодар өңірінің ең әсем жерлерін аралап суретке түсірген. Бүгінгі көрмеден мысалға Павлодар облысының Швейцариясы саналатын Баянауыл жерінің сұлу табиғатының бейнелерін кездестіруге болады. Әсіресе мына құпия тастардың суреті кімді болсын қызықтырмай қоймас. Едіге Ниязовтың жұмыстарының әрбірі асқан шеберлік және тиянақтылықпен орындалған. Мұндағы әрбір туынды классикалық сурет болғандықтан күміс фото деп аталады. Бір ерекшелігі әр суреттен адамдардың көңіл күйін, өмірдегі ерекше сәттерін байқауға болады.
Міне, жанымызды жадыратып, шілденің тағы да бір ғажайып таң атты. Бүгінгі ойға алған істеріңізге тек қана табыс тілейміз. Ал біздің таңғы жүздесуіміз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.